Күнделікті күйбең тіршілікте жұмыс бабымен, жанұядағы жағдайлармен шариғатымыздағы қосымша құлшылықтар былай тұрсын, парыз құлшылықтарға ұзағырақ уақыт бөле алмай, уақыт бөлсе құлшыныспен атқара алмай жататын жайымыз бар. Ал Рамазан айында осы кемшіліктердің орнын толтырып, құлшылықтарды кемелдендіріп, иманымызды арттыратын мүмкіндік бар. Ол и'тикаф құлшылығы. И'тикаф. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin her daim, her yılı toxtatpay istegen ibadat kulşuluklarının biri ol i'tikaf. I'tikaf osu Ramazan ayının soñğu 10 gününde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Mekke'den Medine'ye bargandan keyingi tastamay jasağan ibadat kulşuluklarının biri edi. I'tikaf sözü belgili bir yerde ustaw özin. Allah Taala'nın razılığın tabıp Allah Taala'ga jaqındau maqsadında 5 waqt namaz oqılatın meşitlerde Ramazanning soñğu 10 gününde jasılatan ibadat qılışlıq eken. Al osı ibadat qılışlıq jayında Ayşe radiyallahu anhadan jetken hadiste Peygamberimizdің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, әйелі Айша, оған Алла разы болсын. Пайғамбар оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Алла жанын алғанша Рамазанның соңғы ондығында ихтикафта отыратын. Кейін оның әйелдері ихтикафқа отыратын болды деген. Ихтикафтың мақсаты. Ихтикафтың мақсаттары: Қадір түнін іздеу, Алламен оңаша қалу, жүректі тазарту, қосымша құлшылықтарды орындау, оразаның сауабын толықтай алу, дүние ісіне деген қарым-қатынасын жүйеге қою. Ихтикафтың түрлері. Ихтикаф өзінің орындалуына қарай отырып, уәжіп ихтикаф, сүннәт ихтикаф, нәфіл ихтикаф деп үшке бөлінеді екен. Al vacib i'tikaf bolar bolsa, eger menin bir isim oŋğa basar bolsa, bolmasa osı awırıp turğan awırımdan ayğar bolsam, onda Allah razılığı üçin osı waqıtlar içinde i'tikaf jasaymın dep wäde bergen bolsa, sol i'tikafta keyin orındaw vacib bolup qalada. Al sünnet i'tikaf bolsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin orındağan Ramazan ayının soŋğu 10 gününde jasalatın i'tikaf. Al nafil i'tikaflar qaysı bir vaqtda bolsa da meşitke kelip jasalatın qosımça ibadat qılışlıqlar. Negizgi i'tikaf Ramazan ayının soñğı 10 gününde jasalatın i'tikaf. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzbüy jasağan i'tikaf osı i'tikaf. İhtikaftın şartları. İhtikaftın şartları: Müslüman болуы керек, ақылы толған болуы керек, ғұсылды болуы керек, мешітте болуы керек, әйелдер хайыз не нифас болмауы керек. Сәби бала болатын болса да, егер ниет етуге, ниетін орындауға шама шарқы жететін болса, ол сәби балаларында орындаған, жасаған иғтикафтары дұрыс болып есептеле береді. Тек қана әйел кісінің жасаған иғтикафтары күйеуінің рұқсатынсыз дұрыс болмайды. İ'tikaf orazasız da ötüle beredi. Bırak vacip i'tikaflar üçün oraza i'tikafın dürüst bolu şartı bolu esepteledi. Ayel kisi özünün üyinde i'tikaf jasawı en abzalı. İ'tikafın rükünderi. İ'tikafın rükünderi: Niyet etu, meşitte bolu. Her bir amal ol niyetke baylanıstı. Niyetsiz ol ibadat kılışılık olmaya kalab eken. Savabınan mahrum kalıp kalamız. 5 vaqt namaz oqılatın meşitte ötülüü şart. Al sol namaz oqılığa ruxsat etilmegen jerde i'tikaf jasawğa ruxsat etilmegen. Ol jerde i'tikaf jasalmaydı eken. İ'tikaftın waqıtı. Abu Hanife rahimahullah осы и'тикафтың шарты ораза деп айтқан. Тан бір күннен аз ораза болмағандықтан и'тикафтың ең аз уақыты бір күн деген. Ал енді Абу Ханифа рахимахуллаһтың қасындағы жолдастары, шәкірттері бір сәт болса да мешітте отырса, ол и'тикаф болады деген. И'тикафтың әдеттері. Хаде кемшіліктерін еске ала отырып, Аллаһ Тағаладан осы сәттерде жалбарынып кешірім сұрайтын уақыты болады.
Өйткені сондай бір мешітте Рамазан айында аузы ораза бола тұрып жасалған не ғибадат құлшылықтан Аллах Субхана ва Тағалаға жақындау мүмкіншілігі көбірек тұрады. Айша радиаллаху анха-ның айтқан жеткізген хадисінде итикафтың сүннаттары ол тіпті ауру кісінің де көңілін сұрап сыртқа шықпау, тіпті болып тұрған жаназаға да шығып қатыспау. Итикафтың әдептері: жақсылап ниет ету, итикафтың даналығын сезіну, мештен тек өте қажет болған жағдайда ғана шығу, бір құшлықтан кейін екіншісіне көшіп, түрлендіріп отыру, парыз намаздарына қоса нәпіл намаздар оқу, Құранды жаттау, оқу, Алланы еске алу, дұғалар жасау, бос сөйлемеу, бос әрекеттерге бармау, ұрыс жанжалдан бойда аулақ ұстау. Итикафтың пайдалары. Итикафтың пайдалары: құлшылықтың құнын сездіреді, қадыр түнін құлшылықпен күттіреді, мешітте көбірек болуға бой үйренеді, жаман әдеттерді тастайды, жақсы әдеттерді бойға жинатады, сабырлыққа тәрбиелейді, жүректі тынышталдырады, Құранмен шұғылдандырады, шынайы тәубе жасатады, түні бойы намаз оқытады, уақытты тиімді пайдалануды үйретеді. Имам әз-Зухри деген кісі: мен итикафты тәрк еткен кісілерге таңғаламын, өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям нәфіл ғибадат құлшылығын бірде орындаған болса, ал бірде тәрк еткен, ал осы итикафты өмірінің соңына дейін еш уақыт тәрк етпеген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннеті деп жасауда біз біліп білмейтін көптеген сауаптар және сырлар бар. Итикаф адамның осы Рамазан айының соңғы күнінде жасағандықтан соңғы 10 күнінде қадыр түнінің берекетіне кенеліп қалуы әбден мүмкін. Күнде ғибадат құлшылықпен, түнде тахаж намазын оқып, қадыр түнін. Екіншісі, біздің мына өмірдегі көптеген проблемамыз Алламен ара қатынасымыздың жақсы болмауынан, жай намазбен тату болмағандықтан. Сондықтан да итикафқа кіру арқылы Алла Тағаламен оңашаланып, шама шарқымыз жеткенше күнделікті күйбең тірліктен алыс болып, мына адамдардың неше түрлі әңгімесінен, өсек аяңнан алыс болып, өзің жалғыз қалып Алла Тағаламен оңашаланып тәубе істіғфар жасау. Және үшіншісі әл-истилаху лил-қал, яғни мына жүректі түзелту. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады: сендердің бойларыңда сондай бір ет бөлшегі бар, ол дұрыс болса бәрі дұрыс болады, ол бұрыс болса бәрі болады. Әлә вәхиәл қалб, ол жүрек дейді. Сол жүректі тазарту үшін көбірек істіғфар жасайды, көбірек тәубе істіғфар жасайды, сол арқылы жүрегін нұрландыру үшін. Төртінші, Рамазан айында оңашалану арқылы, өсектен, сөзден алыс болу арқылы, өзі жеке қалу арқылы, Рамазандағы оразасына зиятын тиетін барлық нәрседен алыс болып, оразасының Рамазан айының керемет өтуіне себеп болуы. Кейбіреулер «Ла илаха илля Мухаммад расулуллах» мен «Мусульманмын» деп жайты салады. Құран кәрімде төрт нәрсе қатар келеді. Соның төртіншісі астағфирулла инналлазина аману ва амилус салихат. Құран кәрімде өте көп деген жерлерде аллазина аману ва амилус салихат, иман етті және амали салих, және ғибадат құлшылық ізгі істер атқарды деген бар. Иманның күшейтетін нәрсе ол амали салих. Сондықтан да иман және амал салих қос қанатты құс секілді. Біреу тек қана иман етіп, бірақ намаз оқымаса, ораза ұстамаса, амал салих істемесе, ол жалғыз қанатты құс секілді, алысқа бармайды. Иман аман есен алып кету қиямет күніне өте қиын. Сондықтан да бұл итикафта сол амал салихті көбейту, ғибадат құлшылық жасайды, тахаж намазын оқиды, нәпіл ғибадаттар жасайды, Құран-ы Кәрім оқиды, Құран-ы Кәрім хатымдар жасайды, Аллах Тағаланы зікір етеді, тәубе істіғфар жасайды. Сол арқылы өзінің ғибадатын толықтыру, сол арқылы иманын күшейту. Себебі біздің ең үлкен қазынамыз ол біздің иманымыз. Жыл бойы күйбең тіршіліктен босай алмай, отбасыдан босай алмай, уақыт таба алмай жүрген ғибадат құлшылықтарымызды жасауға, оқи алмай жүрген құрандарымызды оқуға, оқып үйренуге бір орай тудырып беретін, бір мұрсат тудырып беретін бір ұлы ғибадат құлшылық. Итикафты бұзатын амалдар. Итикафты бұзатын амалдар: мештен себепсіз шығу, әйелмен төсек қатынасына түсу,
әйел адамның етеккірі, нифас қанының келуі, әйел адамның аза тұтуы, кісінің діннен шығуы. Яғтикап кезінде әйелмен ұмытып болса да жақындасқан жағдайда яғтикап бұзылады. Өйткені Аллах Субхана ва Тағала Құранда وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ Sizler meşitte itikaf жағдайында әйелдеріңізге жақындамаңыздар деген аят бар. Вәжіп иатикапты орындап жүрген кісінің оразасының бұзылып кетуі иатикапты бұзады. Өйткені вәжіп иатикапта ораза сол иатикаптың дұрыс болуы шарты. Сол нәзір етілген вәжіп иатикап бірнеше күнге ниет етілген болса, сол күндер аралығында себепсіз сыртқа шығатын болса, сол иатикап бұзылады. Иатикапта тұрған кісі мешіттерде сауда-саттық жасауынан тыйым салынған. Себептен себепсіз мешіттің сыртына шығып кету ол иатикапты бұзатын амалдардан. Иатикапқа қатысты кеңестер. Иатикапқа кіретінін алдын ала ниет ету. Сонымен бірге иатикапты бұзатын сыртқы амалдардан бас тарту. Сонымен бірге өзіне әсер ететін жанұясындағы мәселелерді де алдын ала ыңғайлап қою. Сонымен бірге басқаларға да ескертіп қойса, ол яғтикабының бұзылмай толығырақ орындалуына бұл себепкер болады. Отбасымызбен ақылдаспай, немесе рухани көп дайын болмай, немесе мына жұмыстарымыз әлі реттелмеген, телефонымыз қолымызда, итикафқа кіріп алып, қайта-қайта телефон, олай емес, итикафқа деген дайындық бар. Ең біріншісі мен айтар едім, рухани дайындық. Сіз шынында да кіруге дайынсыз ба? Рухани жағынан өзіңізді дайын сезінесіз ба? Екіншісі, отбасыңызбен, бала шағаңызбен Алланың аманаты болған ақылдастыңыз ба? Олардың шынында да сіз 10 күн болмаған кезде жағдайлары бар ма? Сізді іздеп қалмай ма? Сізге қарап қалмай ма? Себебі одан да маңыз отбасыңыз бар. Үшінші мәселе, жұмыстарыңызды реттедіңіз ба? Туған туыстарыңыз болса, немесе әкешеңіз болса, немесе басшыларыңыз болса, жұмыста олардан рұқсат алдыңыз ба? Сондықтан да дайын болып кіру керек. Ол итикафқа кіргеннен кейін ол бір жатып 10 күн демалып алатын бір санаторий емес, салмақ алатын орын емес. Ол жерде керісінше салмақ беру керек. Көбірек ғибадат құлшылық, көбірек Аллаға жылау арқылы, көбірек. Сондықтан да осы мәселелерге ерекше мән беруіміз керек. Иатикаптың мысалы пенденің бір патшаның есігіне барып, «Ей патша, сен мені кешірмейінше, сен менің талабымды орындамайынша, мен осы орыннан еш уақыт кетпеймін» деп, сол орында табжылмай отырғанның мысалы секілді деген. Иатикаф. Қадырын білсек қой, біз ел халық ретінде итикаф ұстағандарға үлкен рахметімізді айтушы едік. Себебі ғалымдар айтады, бір қалада итикафқа кірсе сол жамаат оғлы мешіттерді, сол жерде ғибадат құлшылық жасайды, дұға жасайды, сол елге халыққа келетін апаттардан Аллах Тағала қорғайды. Солардың ғибадат құлшылығы арқылы. Сондықтан да итикафты жандандыруымыз керек. Шама шарқымыз жеткенсе мешіттерде имамдарымыздан рұқсат алып итикафқа кіруіміз керек. Сол үшін еліміз үшін, жеріміз үшін дұға етуіміз керек. Еліміздің тәуелсіздігін баяндау үшін дұға жасап итикафқа кіруіміз керек. Рамазан айын Аллах Субхана ва Тағала бәрімізге де берекелетсін. Осы Рамазан айында жасалған ғибадат құлшылықтарымызды сауаптардан жазып, хате кемшіліктерімізді Алла өз кешірімімен кешіріп, мағфіретін алсын. Аллах Тағала итикафқа кіретін бауырларымызға қуат берсін, елімізді, жерімізді дұғадан ұмытпасын. Осылай ғибадат құлшылық жасап, намазымыз түгел, оразамыз толық болып жүруі осы еліміздің, жеріміздің, тәуелсіздігіміздің, тыныштықтың арқасында, бейбіт өмірдің арқасында Аллах Тағала баршамыздан риза болсын. Алла баршамыздың Рамазан айында қылған құлшылықтарымызды қабыл етіп, екі дүниенің бақытына қауыштырсын.